Енді салмағы 8 тоннадан асатын жүк көліктері республикалық маңызға ие автомобиль жолдармен жүре алмайды. Көлік министрлігі осындай шешімге келді. Оған күннің бірден ысуы себеп. Бірінші маусымнан бастап енгізілген шектеу бойынша ауа температурасы 25 градустан жоғары болған жағдайда жүк көліктері асфальт бетон жамылғысын бұзылатын айтады. Сондықтан күндізгі сағат 10-нан бастап кешкі 10-ға дейін тас жолда жүруге тыйым салынады. Заңды елемеген 8 тоннадан артық жүк түйіп өткен көлік иесіне 5 пен 1000 айлық аралығындағы есептік көрсеткіш есебінде айыппұл салынады. Айта кетейік, бұл норма төтенше жағдай көліктері мен жолаушы азық-түлік дәрі-дәрмек тасымалдайтын көлік құралдарына қатысты емес. Шектеу 31 тамызға дейін жалғаспақ. Түркістан облысы бойынша республикалық маңызы бар автомобиль жолдарында ағымдағы жылдың маусым айының 1-нен 31 тамыз аралығында жеке өзге жүктеме 8 тоннадан асатын жүк көліктерінде сағат 10-нан кешкі 22 аралығында жүруге тыйым салынады. Себебі ауа температурасы 25 градустан асқан кезде асфальт бетон жамылғысы бұзылатынын ескертеміз.